Сәлем баршаңызға, сіздерге красный бархат пирогымен бөлісетін боламын. Видеоның астында толық рецепті жазылған. Ең бірінші тестімізді жасап аламыз. Қатып тұрған майымызды үкіштен өткізіп, ұнымызға саламыз. Үкіштен өткізгеннен кейін салқын майымызды ұнымызға араластырып, оның үстіне разрыхителімізді, қантымызды және суымызды құйып, какаоымызды салып, және қызыл кондитерлік бояғышымызды 1,5 қасық салып, бәрін бірге араластырамыз. Осылай тестіміз болып шығады, оны холодильнигімізге салафанмен салып қоямыз. Начинкамызды дайындаймыз. Начинкамызге творожный сыр және қантты салып, 2 жұмыртқамызды салып, бәрін бірге араластырамыз. Жұмсарғанша. Диаметрі 26 форма пайдаландым. Тестімізді 2-ге бөлеміз. Бірінші тестісін осылай жайып, жан жағына бортик саламыз. Салмамыздың ағып кетпеу үшін. Жаңағы начинкамызды үстіне салып, тегістеп қоямыз. Екінші тестімізді осылай үкіштен өткізіп, үстіне сеуіп шығамыз. Пирогымыз дайын. Қызып тұрған пеште 180 градуста 15-20 минут пісіріп аламыз. Сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Ас болсын.